кім Шерханның отыр, сол Шерханның аяғына шалынып кетті да. Содан кейін бір дұрыс емес көрініп қалды. Ол үшін кешірім сұраймын. Ақеркенің өзінен де, көріп жатқан көрермендерден де кешірім сұраймын. Негізі ондай ойым болған жоқ. Мен ол жердегі бар ойым Абылай ханның жанында тұрғызбау, Абылай ханмен бірге вальс билетпеу болды. Шыны керек. Енді сіз айтып жатсыз ғой, менің таңдауым деп. Ал бірақ бұл Ақеркенің таңдауы ғой қазір. Жоқ, енді мен айттым ғой. Мен іште де болса да, сыртта да болса мен күресем дедім. Мен ол нәрсені іште көргім келмеді, и мен күресім жалғастырып жатырмын. Айтатшы, айтып жіберейінші. Иә. Енді Марижа, өте оны өзіңде түсініп отырсың сен. Сендер үшін сыртта да іште де күресем деватсыңдар. Осы жерде өздерін тоқтатқан боласыңдар, осы жерде жылап сықтап, осы жерде екі жаққа кеттіңдер екеуін. Енді Ақерке өзі таңдау жасағаннан кейін қабылдады, жауабын айтты, иә деп. Енді ол жерде Абылай да лайықты деп айта аламын. Вальске шақыруға билет атқан кезде Дұрыс айтасың. Бірақ мынандай сөз бар. Қыз сүйген қалады, жігіт сүйген алады деген сөз бар, Тимур. Мен де ұмытқым келді. Мен де айырылыстық, екеуміздің мінездеріміздің келіспеуімен айырылыстық, бірақ мен жібере алмайды екем. Ол да жібере алмайды. Мен қазір бір Абылайға бір керемет құштарлықпен мен Абылаймен танысып отыр деп ойламаймын ол қызды. Тек маған деген бір ерексу, маған бір мен де көрсете аламын осындай нәрсені деген оймен ғана, бірақ атак Ақеркенің ойы жүрегі менде екеніне мен сенем. Мен жүрегім сенеді ол нәрселерге. Сеніммен ғой Нұржан. Бірақтан жасап отқан дүниелерің барлығы толықтай қате да. Бұл жерде үміткер күтем дедіңдер, бір шықтыңдар, біресе үміткер күтпеймін дедіңдер. Ақерке бұл жерде әп-әдемі таныстық бастап отыр. Жараспайтын да болашағы да жоқ екен белгілі дүние да. Бірақтан болашағы Ақеркенің сенімен де жоқ та. Не үшін? Себебі болашағын ойламайтын ер азамат маған керек емес, болашақта өзгермейтін азамат маған керек емес деген адам сен керек етеді деп ойламайды екен. Жоқ, жарайды, керек етеді деп ойламайды екенсің, бірақ жігіттер, мен не айттым? Осы алдында да шыққан кезде айттым. Мен ойладым, мен өз-өзімді алдадым. Мен үміткім келді, мен үміткер қабылдаймын дедім, мен үміткер қабылдауға 100% дайынмын дедім, бірақ мен үміткер қабылдауға дайын емес екенмін. Мен Ақеркені ұмыта алмадым. Мен үміткер енді қабылдамаймын, мен Ақерке үшін күресем деген әңгімені айттым. Енді сұрақ, болашақ бар деп үміттенесің ба Ақерке екеуіңнен? Болашақ бар. Нақты 100% болашақ бар. Енді сен деп жатсың Нұржан? Не өзгергенде мен өзімнің қате істеп жүргендерін түсіндім. Ақеркені бір енді жақсы сөз бар. Жаныңдағы нәрсенің қадірін білу үшін оны бір рет жоғалтып көру керек. Мен екінші рет жоғалттым, үшінші рет жоғалтпауға тырысамын. Көрермен, бізде жаңа жоп Аделя мен Ернар. Хейтке қалған ең бір көп хейт алған таныстықтағы адамдар еді. Енді жопсыздар, құтты болсын. Аделя ұнады ма сыйлық? Сюрприз. Алқалғым келіп жүрген еді. Дроншы? Дрон вообще керемет болды. Күткен жоқсыз, иә? Креатив бар, ұнады. Әсіресе гүл. Ернар енді өзінің ескі қатышы екенін дәлелдеп тастады бүгін. Рахмет баршаға. Осы жақта отырған кейбір жандар көзіне жасап қалып жатыр екен. Қарсы болған жандар да бар, құттықтап жатқан жандар да бар. Барлығына Алла разы болсын. Ассалаумағалейкум. Айгүл, сіз енді осындай бір қуанышты күнге түсіп қалыпсыз. Соны айтам, бәрі бір күшті болады. Соны сізге әрен жетіп Еще байқайсыз ба, мен негізінде қуанышты күнге түсем. Мен андай былтыр байқадым да, былай қарасам, мен андай бір жұптықтардың болмаса таныстық болсын бір орталарға үштіктің арасындағы адамдар үйленіп кетеді екен. Сол нәрсені байқадым. Такая модница, такая красивая. А нет, не красивая. Оказывается, очень красивая, сногсшибательная, самая-самая, настоящая модница, мисс Вселенная. Как у вас дела, мама? Моя золотая, моя любимая, моя красавица, моя женушка, моя золушка, как у тебя дела? Еще не родила. Когда будем рожать? Бұйырған күні. Көңіл-күй қалай? Көңіл-күй ауа райы сияқты Алматының. Бірде көл, бірде шөл болып тұрсың ба? Мама подарила джастык. Вот такой классный джастык. Спасибо, мамочка. Вот мой джастык. 9 жыл болды ғой үйленгендеріңе деп бізге бір жастық подарды. Жаңа жылға. Еще жаңа жылға дейді. Жаңа жылға подарды. Ал, онда менің атынан 3 орамал мама. Жаңа жыл. Онда шеге бермей ақ. Алтын. Ана, ерис, больше не дерис, давай. Не істей көрік сосын. Болды, давайте. Айналайын, еркелемендер. Түнгі бірде екқабат әйелді оятып алып, екеуіне монолог. Асыл жарым, жай қалған жасылы бағым, бағаласаң, бұған ән арнасаң да ұнамайды ғой, абьюзер, тиран, ренжіді.
үшеуміз қанша күн болды сырласып әңгіме айтып жүргенімізге уже әңгімеміз таусылды. Уже ұрысып жатыр мама.